Сәлем достар, бөлінгіштіктің негізгі қасиеттері тақырыбын бірге қарастырайық. Көбейтіндінің бөлінгіштік қасиеті. Мысалы, 28 көбейтілген 6 көбейтілген 15. Осы көбейтіндінің 7-ге бөлінгіштігін анықтайық. Оны қалай жүзеге асырамыз? Енді қараймыз, осы жерде 3 сан тұр. Осы санның қайсысы 7-ге бөлінеді? Бізде 28. 4 көбейтілген 7-ге тең. Яғни 4 көбейтілген 7 көбейтілген 6 көбейтілген 15 деп жазсақ болады, 28-ді. Енді осы жерде 7-ні жақшан сыртына шығарып жіберек. 7 көбейтілген, сонда 4 көбейтілген 6 көбейтілген 15. Енді осы жерде 28 саны 7-ге бөлінетіндіктен, 7-нің еселігі болғандықтан, осы көбейтінді де 7-ге бөлінеді деген сөз. 201-ші есеп көбейтіндінің бөлінгіштік қасиетін пайдаланып, бөліндінің мәнін табыңдар дейді. Бірінші, бізде 35 саны 7-ге еселік, 5 көбейтілген 7 көбейтілген 18 бөлінген 7. Яғни 7-ні жақшан сыртына шығарып жіберек. 5 көбейтілген 18 көбейтілген 7 бөлінген 7. Мынау бізде 1-ге тең. 18-ді 5-ге көбейтсек 90. Келесі 12-ге бөліну керек. 12-ге бізде 48 бөлінеді. 4 көбейтілген 12 көбейтілген 13 деп жазсақ болады. 48-ді бөлінген 12 тең болады. 12-ні жақшан сыртына шығарайық. 4 көбейтілген 13 көбейтілген 12 бөлінген 12. Мынау бізде 1-ге тең. Олай болса 4-ті 13-ке көбейтеміз. 52. Үшіншісі 14-ке бөлінеді дейді. Ол бізде 14-тің өзі. Яғни 99 көбейтілген 14 бөлінген 14. Жауабы 99-ға тең екен. Келесі 14-ке бөлінетін сан бізде 70. Олай болса 5 көбейтілген 12 көбейтілген 5 көбейтілген 14 деп жазам. Бөлінген 14. Қазір мына 14-ті жақшан сыртына шығарамын. Сонда менде қалады 5 көбейтілген 12 көбейтілген 5. Ол менде жауабы 300-ге тең. Келесі, нәжде 15-ке бөлінетін, ол 45 саны. 7 көбейтілген 32 көбейтілген 3 көбейтілген 15 бөлінген 15. 5-ті жақшан сыртына шығарып жіберсем, 15 пен 15 бөлініп 1 болып кетеді. Олай болса, менде мына жерде 7 көбейтілген 32 көбейтілген 3 қалады. Ол менде 672-ге тең. Алтыншысы, 9-ға бөлінетін сан, ол 54. 5 көбейтілген 21 көбейтілген 6 көбейтілген 9 бөлінген 9 тең болады. Нәжде 9-ды жақшан сыртына шығарып жіберем. Сонда менде қалады 5 көбейтілген 21 көбейтілген 6. Ол менде 630-ға тең. 202 бөліндінің мәнін табыңдар. 15а бөлінген 3. Бізде мына жерде алдындағы коэффициент 3-ке бөлінеді. Олай болса, ол 5а болады жауабы. Келесі 21b бөлінген 7. Жауабы 3b болады. 42с бөлінген 6. Коэффициентті 6-ға бөлеміз. 7с. 54аб бөлінген 9. Коэффициенті бөлінеді, сондықтан 6аб. 72xy бөлінген 12. 6xy. 51аб бөлінген 3. 17аб. 36mn бөлінген 4. 9mn. 45-ті 15-ке бөлсек 3xy. 28xy бөлінген 7. 4xy. 203 өрнектің мәні берілген санға бөлінетін x-тің 3 натурал сан мәнін таңдап алыңдар дейді. Қарайық, мына жерде 5-ке бөліну үшін 18x. 5-ке бөліну үшін
бізде x-тің мәні қандай болу керек? X-тің мәні 5 болу керек, одан кейін 10 болу керек және 15 болу керек. Одан басқа сандар тұрса, бұл сан 15-ке бөлінбей қалады. Яғни 5-ке еселік сандарды жазамыз. Келесі 24x көбейтіндісі 7-ге бөлінеді дейді. Бізде 24 7-ге бөлінбейді. Сондықтан оған көбейтіліп тұрған x 7-ге бөліну керек. Олай болса, x-тің мәні 7-ге еселік сандарды жазамыз. 7, 14, 21. 41x көбейтіндісі 3-ке бөлінеді. 41 өзі 3-ке бөлінбейді. Сондықтан қасындағы тұрған x 3-ке бөліну керек. Ол бізде 3-ке бөлінеді, еселік болса, 3, 6, 9. Төртіншісі 72x көбейтіндісі 11-ге бөлінеді. 72 11-ге бөлінбейді, бірақ x 11-ге бөлінсе, сан 11-ге бөлінеді деген сөз. 11-дің еселіктері 11, 22, 33. 204-ші есептің біріншісі кітапта берілген шешілуімен екіншісін қарастырайық. Бірінші гүл шоғында 35 гүл бар, екінші гүл шоғында 21 гүл бар. Осы гүлдерді әр қайсысына 7 гүлден гүлсалғыштарға тең бөліп қоюға бола ма? Егер болса, барлық гүлдер неше гүлсалғышқа қойылады? Бір гүл шоғында 35 гүл бар, қосылған екінші гүл шоғында 21 гүл бар. Осыны әр қайсысынан 7 гүлден алып, неше гүлсалғышқа салсақ болады дейді. Не істесек болады? Екеуісін қосып 7-ге бөлсеңіздер болады, немесе осылай жасасақ та болады. 5 көбейтілген 7 қосылған 3 көбейтілген 7 бөлінген 7. Мына жерде ортақ көбейткіш 7, оны жақшан сыртына шығарып жіберейік. Сонда бізде 5 қосылған 3 қалады. Мына жақта көбейтілген 7-ні жақшан сыртына шығардық, мынау бөлінген 7-ні өзін жазамыз. Сонда мынау бізде 1-ге тең. 5-ке 3-ті қосамыз 8. Сонда бізге 8 гүлсалғыш керек екен. 205 пойыз ұзындығы 475 метр көпірден 45 секундта өтті. Пойыз сол жылдамдықпен станция кезекшісі тұсынан 20 секундта өтті. Пойыздың жылдамдығын табыңдар, пойыздың ұзындығын табыңдар дейді. Берілген жазайық. Көпірдің ұзындығын 475 метр деп қояйық. Істең. Одан кейін Т1 бар бізде. Бірінші уақыт 45 секунд көпірден өткендегі. Одан кейін бізде екінші уақыт бар. Кезекшінің жанынан өткендегі уақыт. Бізге жылдамдықты табу керек. Одан кейін пойыздың ұзындығын табу керек. Пойыздың ұзындығын S бізде жазып қойдық, сондықтан L деп жазып қояйық. Біздегі негізгі формула S тең V көбейтілген T. Осы жерде V бізде S бөлінген T-ға тең. Енді осы жердегі S 475 метр, ол бізде көпірдің ұзындығы деп тұр. Оны қалай қарастырамыз? Мынау бізде көпір болсын. Осы көпірден өту үшін мынау бізде пойыз болсын. Көпірден өту үшін бізге пойыздың өзінің ұзындығы да керек, солай ма? Себебі қазір пойыз бірінші вагон өтеді, кіріп бітеді, одан кейін соңғы вагон шығып біткенде ғана ол көпірден өтіп бітеді. Солай ма? Олай болса, біз көпірдің ұзындығына вагон пойыздың ұзындығын да қосамыз. Сонда не болады? В тең, мына жерде S-қа біз L-ді қосамыз. S қосылған L бөлінген T1 болады. Себебі бұл көпірден өткендегі уақыт. Енді бізде айтады, көпірден өткеннен кейін пойыз кезекшінің жанынан өтті дейді. Кезекшінің жанынан 20 секундта өтеді. Ол жерде жылдамдығы өзгермейді, V болып қалады. Біз ол жерде енді көпірдің ұзындығы бізге керек емес, бізге тек қана пойыздың өзінің ұзындығы ғана керек. Пойыздың ұзындығын L дедік, Мына S-тің орнына L-ді жазамын. Бөлемін T2-ге. T2-ге себебі мына жерде кезекшінің тұсынан өткендегі уақыт деп тұр. Бізге айтады, пойыз сол жылдамдықпен, яғни бірінші жылдамдық, көпірден өткендегі, одан кейін кезекшінің жанынан өткендегі жылдамдықтары өзгерген жоқ, олар бірдей, олар тең. Олай болса, осы екі өрнекті бір-біріне теңестірейік.
S қосылған L бөлінген T1 тең L бөлінген T2. Біз қазір мына жерде T1 мен T2-ның орнын ауыстырып жазсақ, олар көбейтуге айналады. S қосылған L көбейтілген T2 болады, L көбейтілген T1 болады. Енді орнына қойайық, я? S бізде 475 қосылған L, T2 бізде 20, тең L көбейтілген T1 бізде 45. Енді теңдеуді шығарамыз, я? Жақшаны ашамыз. 475-ті 20-ға көбейтсек 9500. Қосамыз L-ді 20-ға көбейтсек 20L тең 45L-ға. Ары қарай L-дарды теңдіктің екінші жағына жинастырсақ, 45-тен 20-ны азайтамыз. 25L тең 9500. Сонда L тең 9500-ті 25-ке бөлсек 380 метр. Бұл бізде пойыздың ұзындығы екен. Енді пойыздың жылдамдығын табамыз. V-ны L-ді, яғни 380-ді T2-ге бөлсек жеткілікті, я? T2 бізде 20. Ол бізде шығады 19 метр секунд. Сонда жауабы пойыздың ұзындығы 380 метр, ал пойыздың жылдамдығы 19 метр секунд екен.